Алжашыга жұрт жаппай ағылатын Алакөлді құтқарушылар мүлдем жетіспейді. Мәселен, Алматы облысындағы Алакөлдің жағалауында небәрі 10 құтқарушы жұмыс жасайды екен. Ал күніне көлде кем дегенде 10 мыңнан аса адам демалуда. Олардың қауіпсіздігіне жауапты 10 ғана маман бар. Оның өзінде медбике мен күзетші де осы штаттың ішінде. Нақты жағалауда демалушылардың қауіпсіздігін бақылайтын 6 ақ маман. Алакөл суда құтқаруды қызметі басшылығының айтуынша мамандардың жетіспеушілігі бірнеше жылдан бері шешімін таппай келе жатқан түйткілді мәселе. Өзімізде штат бойынша 9 адам, медигіміз бар, 10 адамбыз. Кішкене үлгермейміз. Екі жаққа мына Көктем ауылына бару керек. Сонда кішкене қиыншылықтар бар.